Жаз мезгілі құрылыс жұмыстарының қайнап, жұмыс күшінің қажет ететін кезеңі. Осы тұста бос жүрген жастар мен студент жастарға жаз мезгілінде жұмыс көзін ашып, ақша табуға мүмкіндік сыйлайтын студенттік құрылыс жасақтары екені белгілі. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында Бөрлі ауданына 100 студентті студенттік құрылыс еңбек жасағына жұмылдыру жоспарланған. Студент жастарға жұмыс тауып, олардың құжаттарын жинақтайтын ауданымыздың жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталық мамандарының айтуынша 35 студент жұмысқа тіркеліп, соның 17-сі қаламыздың 3-ші жалпы білім беретін орта мектебінде еңбек етуде. Негізінен тапсырыс беруші білім беру бөлімі болса, жастарды жинап, оларды мердігер компанияға бағыттайтын жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталық болып табылады. Қазіргі таңда Ақсай қаласындағы нөмірі 3-ші жалпы орта білім беретін мектебі мен нөмірі 4-ші мектепте күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сонымен қатар Бумакөл ауылындағы фельдшерлік амбулаториялық пункт пен Жарсуат ауылындағы фельдшерлік амбулаториялық пунктке студенттік құрылыс еңбек жасағына студенттер жұмылдырылды. Бүгінде осы аталған нысандарда 17-ге жуық студент еңбек етуде. Олардың қазіргі жұмыстарымен айналысып жатқан осы Бөрлі аудандық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығы. Қаламызда студенттік құрылыс еңбек жасақтарында жұмыс жасап жатырған студенттер жайық жарығы мердігер компаниясының қол астында қызмет етіп жатырған болса, ауылдық округтердегі амбулаториялық пункттерде жастар Наздор жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде еңбек етуде. Қала мектептеріндегі жөндеу жұмыстарының бел ортасында жүрген студент жастармен де жолығып, атқарып жатырған жұмыстармен танысып көрдік. Жұмысқа мен маусым айының бірінші күнінен бастап кірістік. Бұл жұмыс туралы жастар ресурстық орталығының парақшаларынан көрген, сосын қызығушылық танытып, сонда барып, қандай құжаттар керек, қандай жұмыс, сол жөнінде барып сұрадым. Толық қандай жауап берді, қандай құжаттар керектігін, соның барлығын 3 күннің айналасында жинап, жұмысқа кірістім. 3-ші мектепте разна рабочий болып жұмыс жасап отырмыз. 7-8 студент жігіттер болып қалдық. Жұмыс қиын емес. Жұмыс тұрақты. Мамандардың айтуы бойынша студент әр жас бір айда 85 мың көлемінде емгеге қалмақ. Егер сіз студент болсаңыз, сізге жаз мезгілінде жұмыс қажет болса, қаламызда орналасқан жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталыққа келіп, мамандарға жолығып, жұмысқа орналасуға мүмкіндік бар. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.